Ақтөбеде үздік бизнес идеялар байқауының жеңімпаздары марапатталды. Енді олардың жобаларын іске асыруға қолдау көрсетіледі. Бұл туралы облыс орталығында өткен жас кәсіпкерлік форумында айтылды. Жоғарғы оқу орындары мен кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарының студенттеріне арналған сайыс бірнеше ай бұрын жарияланған болатын. Нәтижесінде келіп түскен 100 жобадан 7-і іріктелген. Үш бағытта өткен форум жұмысына ол жастар да қатысты. Іс бастаған азаматтарға мемлекеттік қолдау шаралары мен арнайы бағдарлама шарттары түсіндірілді. Сондай-ақ танымал кәсіпкерлерге кеңес берді. Бүгінде өңірде бизнеспен айналысатын 29 жасқа дейінгі азаматтар көбейген. Тек биылдың өзінде жас кәсіпкер жобасына 1000-нан астам адам қатысып, кәсіп бастау мен оны дамытудың әдіс-тәсілдерін тегін меңгерді. Жылдың қорытындысы бойынша 1100 жас өзінің идеясын ұсынып 505000 теңге көлемінде қайтарымсыз негізде грантты ұтып алып, бүгінде өзінің бизнесін ашып ары қарай дамытқан жастар бар. IT бағытында бар, содан кейін қазірна жаңағы әсемдік салоны деп айтамыз, жаңағы фотостудиялар бағыты бар, одан бөлек мына қолөнер, негізі көп бағыт осы басымдық осы бағытта.